Автобусқа ата-анасымен отырған кішкентай балаларға таңырқап көп қараушы ем. Оның қарағанына, істеген қылғына, балдай тәтті айтқан сөздеріне, қолдарына қарап таңырқайтынмын. Бала, бұл өмірдегі ең керемет ұғым. Ата-анасының көзімен үміті десем де болады. Өйткені, ата-анаға нұр шапағатын төгетін ол бала. Өмірде бала үйренуші, оқушы рөлін атқарса, ал ата-ана сол оқушының ұстазы рөлін атқарады. Осы өмірдегі үйренуші мен үйретуші рөлін мінсіз атқарса, яғни баланың тәрбиеленуі мен тәрбие беру методикасын үйретсек, бұл қоғамға да тиер үлесі зор. Өмірге келген әрбір сәбиге берілетін барлық асыл қасиеттер ананың ақ сүтінен дариды. Себебі, 9 ай ана құрсағында болып, жүрек асынан кішкентай жүрек шығып, ананың ақ сүтінен сәбиге нәр беріледі. Балаларымызға нәр бере отырып аялаймыз, өсіреміз, еркелетеміз, үйретеміз, жеткіземіз, жетілдіреміз, ойнатамыз, күлдіреміз. Себебі бала әр нәрсеге сене келеді, ақпаратты тез қабылдағыш келеді, және көп еліктегіш болады. Қазақтың бас ақыны Абайдың 7-ші қара сөзінде адам анадан туғылғанда екі түрлі мінезбен туғылады. Біреуі ішсем, жесем, ұйықтасам деп туғылса, біреуі білсем, оқысам деген ниетте туылады екен. Қандай дыбыс шықса да, қандай жануар көрсе де, жылтырлақ нәрсеге қызығып, ол не, не үшін, неге қалай, қалай, қайтып деп сұрап, ұғына келіп, білсем екен, көрсем екен, үйренсем екен деген талпыныстарынан үлкен арман мақсаттар туылады. Осы мақсаттарға жету үшін бағыт-бағдарды дұрыс беруіміз қажет. Баланы 5-ке келгенше тыйма, 5-тен 15-ке келгенше құлыңша қина, 15-тен кейін құрдасындай сыйла деп баланың даму кезеңін ерекше айтқан. Даму кезеңіне келгенше, яғни 15 жасқа дейін оған мәдени, әлеуметтік ортаның құндылығын түсіндіру, ата-бабалардың ақыл-кеңес тәжірибесін бойына сіңіру, адамзатқа және өз қоғамына өз үлесін тигізетіндей етіп тәрбиелеу. Сондықтан үлкендеріміз бала ұрпақ, бала шамшырақ, бала тілі бал, балалы үй базар деп бекер айтпаған. Келешек ұрпағымыздан үлкен үміт күтетін болсақ, өзімізден бастап тәрбиелеп, кейінгі жалғастырушы алтын ұрпаққа үміт шоғын орнатып кеткеніміз жөн.